Әлемдердің Раббысы Аллахқа мадақ. Пайғамбарымыз Мұхаммадқа, оның отбасына және сахабаларына Аллахтың игілігімен сәлемі болсын. Назарларыңызға мұсылмандардың алғашқы ұрпақтарының тәрбиелеу және түзету мәселесіндегі манхажының айқын түсіндірмесі атты аудио кітабының келесі 14-ші тарауын ұсынамыз. 14-ші ереже Ахлу сунна уәл жамаа дін мәселесінде көңіл қалауларына еру, яғни бидғат, адам әуестіктері мәселесінде көңіл қалауларына еруден де жаман деп санайды. Бұл өз кезінде кітап иелерімен көп құдайшылдарды зақымдаған. Аллах тағала былай деді: аяттың мағыналық аудармасы. Егер олар саған жауап бермесе, шын мәнінде олар өз көңілдері тартқан жаққа кеткенін біл. Аллахтан бір жол жорықсыз өз көңілдері ауған жаққа ілескеннен ары адасқан кім бар? Әрине, Аллах залым елді тура жолға салмайды. Әл-Қасас сүресі 50-ші аят. Ол сондай-ақ былай деп айтты: аяттың мағыналық аудармасы. Ол сендерге өздеріңнен мысал келтіреді. Қол астындағы құлдардың сендерге біз берген несібеде сендермен тең ортақ болып, олардан өздеріңнен жасқанғандай жасқанасыңдар ма? Осылайша аяттарымызды ақыл жұмсаған елге егжей-тегжейлі баян етеміз. Әрине, залымдар білмесе де, көңілдері тартқан жаққа кеткен. Аллах адастырған кісіге кім тура жол көрсетеді? Сондай-ақ оларға ешбір жәрдемші жоқ. Ар-Рум сүресі 28-ші, 29-ші аяттар. Сондай-ақ былай депті: аяттың мағыналық аудармасы. Олардың көбі ешбір білімсіз өз қалауларымен басқаларды адастырады. Әл-Анғам сүресі 119-ші аят. Аллах тағала тағы да былай деп айтты: аяттың мағыналық аудармасы. Әй кітап иелері, діндеріңде орынсыз шектен шықпаңдар, және бұрынғы нақ жолдан адасқан, әрі көптерді адастырған, сондай-ақ тегіс жолдан азған қауымның әуестіктеріне ілеспеңдер. Әл-Мәйда сүресі 77-ші аят. Аллах тағала сондай-ақ былай деп айтты: аяттың мағыналық аудармасы. Яһудилер мен христиандар сен олардың діндеріне ермейінше сірә сенен разы болмайды. Оларға әрине Аллахтың жолы бұл тура жол де. Өзіңе білім келгеннен кейін, егер олардың көңілдері тартқанын мақұлдасаң, Аллах саған не дос, не жәрдемші болмас. Әл-Бақара сүресі 120-ші аят. Сондай-ақ ол былай деді: аяттың мағыналық аудармасы. Ал егер сен өзіңе білім келгеннен кейін олардың көңілдері тартқанын мақұлдасаң, онда залымдардан боласың. Әл-Бақара сүресі 145-ші аят. Және былай деп айтты: олардың араларына Аллахтың түсіргенімен үкімет, әрі олардың қалауларына ілеспе. Әл-Майда сүресі 49-ші аяттың мағыналық аудармасы. Дәл сондықтан да өздерін ғалымдарға немесе жай құлшылық етушілерге телейтін, бірақ сонымен бірге Құран мен сүннеттен ауытқыған адамдар іс жүзінде өз көңіл қалауларының, әуестіктерінің ілесушілері болып табылады. Сәләфтар оларды дәл осылай атайтын. Өйткені білімге ілеспегеннің әрбірі көңіл қалауының әуестікке ілесуші болып табылады. Діни білім Аллах өзінің елшісін оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, сонымен жіберген, оның басшылығына негізделеді. Сондықтан да Аллах тағала былай деп айтты: аяттың мағыналық аудармасы. Олардың көбі ешбір білімсіз өз қалауларымен басқаларды адастырады. Әл-Анғам сүресі 119-ші аят. Ал басқа аятта ол сондай-ақ былай деді: аяттың мағыналық аудармасы. Аллахтан бір жол жорықсыз өз көңілдері ауған жаққа ілескеннен ары адасқан кім бар? Әл-Қасас сүресі 50-ші аят. Пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын былай деген: үш нәрсе адамды құтқарады: Аллахтан жасырын және жария қорқу, кедейліктегі және бай болған кездегі орташылдық, әрі ашу үстінде де, көңіл тоқтығында да ақиқат сөзін айту. Үш нәрсе адамды опат етеді, құртады. Адам соған бағынатын сараңдық, ол соның ізінен ілесетін әуестік және өз-өзімен сүйсіну. Әл-Базар 80-ші. Абу Нуайм Әл-Хилияда 2343 және көптеген басқалар. Қараңыз Силсила әс-Сахиха 1802. Пенде
өзінің жақсы көруі мен жек көруіне, сол жақсы көруі мен жек көруінің ауқымына міндетті түрде үңілуі керек. Олар Аллахтың және оның елшісінің бұйрығына сай ма? Осы жақсы көруі мен жек көруі Аллах тағала тарапынан бұйырылған ба? Адам Аллах пен оның елшісінен ілгерілеп кетпеу керек. Бұл туралы Аллах тағала былай дейді. Аяттың мағыналық аудармасы: Аллахтан әрі елшісінен ілгері кетпеңдер. Әл-Худжурат сүресі 1 аят. Шейхул Ислам Ибн Таймия, Аллах оны рахым етсін, өзінің бидғатшылармен болған пікірталасы туралы былай деп баяндайтын: маған бидғатшы, бидғат зина сияқты деді. Содан соң ол зинаны айыптайтын хадис келтірді. Мен оған, бұл хадис пайғамбарға оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын жабылған жала екенін айттым. Иә, зина күнә болып табылады, бірақ діндегі жаңалық бидғат күнәдан да жаман. Суфиян ас-Саури бұл туралы: ібліс үшін бидғаттар күнәлардан сүйіктірек. Себебі күнә үшін тәубеңе келе аласың, ал бидғат үшін жоқ деп айтқандай. Кейбір бидғатшылар біз арқылы адамдар тәубеге келіп жатады дейді. Мен оларға не нәрсе үшін тәубеге деп сұраймын. Олар біз арқылы адамдар қарақшылықты, ұрлықты және басқа да көптеген нәрселерді тастайды деп жауап береді. Ал мен олар осы тәубелеріне дейін сендерге елескеннен кейінгі қазіргісіне қарағанда жақсы болатын. Осы тәубелеріне дейін олар харам нәрсе істеп жүргендерін білетін, Аллахтың рахымына үміт ететін, Аллахтың алдында тәубе ететін бұзақылар еді. Ал сендер болсаңдар, оларды ислам шариғатынан шығып кеткен адасқан серік қосушылар еттіңдер. Енді олар Аллах жек көрген нәрселерді жақсы көреді, әрі Аллах жақсы көрген нәрселерді жек көреді деп айтамын. Кейін мен олардың жетекшілеріне және сол жерде болғандардың барлығына қарап былай дедім: күнәһарға келер болсақ, онда Омар ибн әл-Хаттаб пайғамбардың оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын кезінде Абдуллах есімді лақап аты Химар деген бір кісі болғаны туралы баяндаған. Ол Аллахтың елшісін оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын күлдіретін, ал пайғамбарға оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын келер болсақ, ол оны шарап ішкені үшін ұруды бұйыратын жағдайлар болып тұратын. Бірде сахабалар оны пайғамбардың оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын алдына алып келіп, оның бұйрығы бойынша ұра бастады. Сол кезде бір кісі: уа Аллах, оны лағнетте, оны нендей жиі алып келді деп дауыстап жіберді. Бұған пайғамбар: оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, оны лағнеттемеңдер. Өйткені Аллах пен ант етемін, мен оның Аллах пен оның елшісін жақсы көретінін білемін деді. Әл-Бухари 6780. Бұл адам шарапты көп ішетін, бірақ сонымен бірге оның ақида сенімі дұрыс болатын. Ол Аллахты және оның елшісін, оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын жақсы көретін. Бұл туралы пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын куәлік берді, әрі оны лағнеттеуге тыйым салды. Ал бидғатшыға келер болсақ, онда екі сахих жинақтың екеуінде де Али ибн Аби Талибтің, Абу Саид әл-Худридің және басқалардың сөздерінен былай деп жеткізіледі: бірде пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын олжа бөліп жатқанда маңдайы дөңес, қалың сақалды және басы қырылған, екі көзінің арасында сәжденің іздері бар бір кісі келіп айтқан нәрсесін айтады. Ал пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын былай деді: бұл адамның ұрпағынан сондай бір адамдар шығады, олардың намаздарының алдында сендердің намаздарың бір мардымсыз нәрсе болып көрінеді, олардың оразаларының алдында сендердің оразаларың өздеріңе мардымсыз бір нәрсе болып көрінеді, олардың Құран оқығандарын естігенде сендердің оқығандарың өздеріңе мардымсыз бір нәрсе болып көрінеді. Олар Құранды оқиды, бірақ ол олардың кеңірдектерінен төмен түспейді. Олар исламнан жебе тесілген нысанадан қалай тесіп ұшып шығатын болса, солай ұшып шығып кетеді. Мен сол бір заманды көріп үлгерсем, оларды ат қауымы өлтірілгендей өлтіремін. Әл-Бухари 7432, Муслим 1064. Басқа бір риуаятта былай делінген: егер адамдар олармен соғысу үшін Мұхаммадтан оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын қандай сый-сауап уәде етілген білгенде еді, олар басқа амалдарды осы үшін тастар еді. Муслим 1066. Басқа бір риуаятта олар аспан астында өлтірілгендердің ең жамандары,
ал аспан астында өлтірілгендердің ең жақсылары солардың қолынан қаза тапқандар деп айтылған. Әт-Тирмизи 3000, Шейх Муқбил хадисті хасан деген. Қараңыз, Сахих әл-Муснад 486. Бұл адамдар көп намаз оқитын, ораза ұстайтын, Құран оқитын, Аллахқа құлшылық ететін, зухд болатын. Осының барлығына қарамастан, пайғамбарымыз оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, оларды өлтіруді бұйырды. Олармен Али ибн Аби Талиб және пайғамбардың оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, сонымен бірге болған сахабалары соғысты. Әрі бұл олардың пайғамбар оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, сүннетінің және оның шариғатының шеңберінен шыққандығы себепті еді. Қараңыз, Маджмаул Фатава 11-472. Осыда сәләфтардың ақиқатында Аллах бидғатшыдан оның ешқандай амалын қабыл етпейді деген ережесіне нұсқауы келіп шығады. Шейхул Ислам Ибн Әл-Қайим, Аллах оны рахым етсін, былай деген. Ақиқатында көңіл қалауы әуестік бір нәрсемен араласып кетсе, ол міндетті түрде сол нәрсені бұзады. Егер көңіл қалауы біліммен араласса, ол оны бидғатқа және адасушылыққа айландырады. Сол кезде сол білімнің иесі өз әуестіктерінің жақтаушысына айналады. Егер көңіл қалауы әуестік зухдтықпен араласса, оны көзбояушылық пен сүннетке қайшы нәрсеге айналдырады. Егер көңіл қалауы әуестік билікке араласса, билік ету әділетсіз болады да, билік иесін ақиқаттан бет бұрғызады. Егер көңіл қалауы әуестік мал-мүлік бөлісуге араласса, онда бұл бөліс әділетті болмайды. Егер көңіл қалауы әуестік ғибадатқа араласса, онда бұл ғибадат енді мойынсұнушылық болмайды және Аллахқа жақындатпайды. Көңіл қалауы не нәрсеге араласпасын, ол міндетті түрде соны бұзады. Қараңыз, Раудатул Мухаббин 1-474. Шейх Салих ибн Фаузан, Аллах оған есендік берсін, былай деді. Ақиқатында шектен шығушылық нысапсыздық өте қауіпті ауру. Шектен шығушылықтың кесірінің салдары өте нашар. Біріншіден, шектен шығушылық серік қосуға алып келеді. Мысалы, белгілі бір адамдарға қатысты артық кетушілік Аллах тағаладан бөлек оларға табынуға алып келеді. Бұл Нухтың халқымен олар ізгі адамдарын шектен тыс құрметтей бастағанда орын алды. Бұл христиандармен олар Иса Масихты, оған Аллахтың сәлем болсын, шектен тыс құрметтей бастағанда орын алды. Бұл осы үмметте қабірге табынушылар мен олар өздерінің әулиелері мен ізгілерін шектен тыс құрметтей бастағанда орын алды. Олардың қабірлері көптеген елдерде Аллахтан өзге құлшылық етілетін пұттарға айналды. Әрі істің жайы олардың осылары үшін сөгіс айтатындарды күпірлікте айыптаушылар, тәкфиршілер, шектен шығушылар деп айтуына дейін барды. Екіншіден, шектен шығушылық мұсылмандарды күпірлікте айыптауға және олардың қанын, өмірін халал етуге алып келді. Бұл ең жақсы адамдарды өлтірген хауариждермен орын алды. Олар Усман ибн Аффанды, Али ибн Аби Талибті және пайғамбардың оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, басқа да көптеген сахабаларын өлтірді. Үшіншіден, шектен шығушылық адамдарды мұсылмандардың әмірлеріне, ел басшыларына қарсы қарулы көтеріліске, оларға бағынбауға, мұсылмандардың арасына бөлінушілік салуға ынталандырады. Бұл хауариждердің бүкіл ислам тарихы барысындағы сипаты. Ал пайғамбар оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, осындайды істеушілерді өлтіруді бұйырып былай деді. Егер сендер бір әмірдің билеушінің қол астында болған кездеріңде біреу жамағаттарыңды бөлуді қалап сендерге келсе, онда осындай ниетпен келгенді өлтіріңдер. Қараңыз, Сахих әл-Джамих 5944. Төртіншіден, шектен шығушылық бұл сүннеттен, орташылдықтан, әділдіктен бас тарту. Шектен шығушылыққа түскен адамдар сүннетті діндегі осалдық, жеңілтек қатынас деп санай бастайды. Бұл жайында пайғамбардың оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, амалдарын шамалы ғана бір нәрсе деп санаған 3 кісі туралы сөз болатын хадисте айтылады. Шейх Фаузан Анастың былай деп айтқаны жеткізген хадисті меңзеп тұр. Берде пайғамбардың оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, әйелдерінің үйлерінің жанына 3 адам келіп, пайғамбар оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, Аллахқа қалай құлшылық ететіні туралы сұрай бастады. Оларға бұл туралы айтып берген кезде, олар бәлкім бұны көп емес деп санап, бізге пайғамбарға оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын жету қайда? Оның өткен күнәлары да,
болашақ күнәлары да кешірілген деді. Кейін олардың біреуі, маған келсек, мен әр түн сайын тоқтамай намаз оқимын деп айтты. Басқасы, мен үзбей ораза ұстаймын деді. Үшіншісі болса, ал мен әйелдерден аулақ боламын, әрі ешқашан үйленбеймін деді. Ал біраз уақыт өткен соң, олардың жанына Аллахтың елшісі оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын келіп, пәлен және пәлен нәрселерді айтқан сендер екенсіңдер ғой. Аллахпен ант етемін. Мен сендерден көбірек Аллахтан қорқамын, әрі сендерден көбірек одан сескенемін. Алайда мен кейбір күндерде ораза ұстаймын, ал басқаларында мұны істемеймін. Мен түндерде намаз да оқимын, ұйықтаймын да. Сондай-ақ мен әйелдермен де некелесемін. Ал кім менің сүннетіме ілескісі келмесе, оның маған қатысы жоқ деді. Әл-Бұхари 5063, Муслим 1401. Бесіншіден, шектен шығушылыққа түскен адамдар басқа адамдарда Аллахтың мейіріміне деген үмітсіздік туғызады. Дәл осы нәрсе Аллахпен ант етемін, Аллах пәленді кешірмейді деген адаммен орын алған болатын. Алтыншыдан, шектен шығушылық адамның ізгі амал жасаудан алыстауына себеп болады. Ал кейіннен тіпті діннен де алшақтатады. Өйткені адамның жаны амалдағы шектен шығушылықтардан әлсірейді ғой. Сондықтан да хабарлардың бірінде кім мініс жануарын шектен тыс шаршатса, сол жануарын да өлтіреді, көздеген жеріне де жете алмайды деп айтылған. Әрі біз қазіргі кезде осының көптеген мысалдарын көрдік. Шейх Әл-Фаузанның сөздерінің соңы.